1 маусым балаларды қорғау күніне арналған мерекелік кең көлемді шарасына қош келдіңіздер. Эстрада жұлдыздары Заман тобы, жігіттер квартетінің әншісі Айдар Тұрғанбек. Бұл қала балалар үшін салынып жатыр, келешек үшін салынып жатыр. Әрине, бұл тарихы тереңде жатқан қала, бірақ біз алға, жаңағы келешекке көз салатын сондай біз халықпыз. Сондықтан бәрі осы балалар үшін. Құтты болсын мына мерекеміз. Осы мерекемен баршаларыңызды құттықтаймын, бүкіл Түркістан облысының халқын құттықтаймын.